Был таразда жыл соңына дейін 51 аула клубы ашылады. Онда кез келген жасөспірім қала тұрғыны өзіне ұнаған спорттық әрі мәдени үйірмелерге қатысса болады. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының бұқаралық спортпен айналысу деңгейін 30%-ға дейін жеткізу керек деген пәрменді тапсырмасы бар. Ал бұл орайда өңірімізде спорттың деңгейі 29,6%-ді құрап отыр. Міндеттелген межеге жету үшін атқарылып жатқан жұмыстар да жоқ емес. Мәселен, күні кеше Конституция күніне орай қалада жаппай жүгіру марафоны өтті. Сұраға біздің арна тілшілері де қатысып қайтты. Жаса Қазақстан, жаса менің қазағым, артта қалды қиындық пен азап. Ұзақ өмір жан мен тән саулығы ол спорт. Тараз төрінде жылда әр мемлекеттік мерекеге орай жаппай жүгіру марафоны өтеді. Әрі бір қуантатыны жыл артқан сайын қатысушылар санының екі еселенгені. Спорт деген денсаулыққа пайдалы ғой. Сол себептен жастарымыз қазіргі заманда темек шекпей, арақ ішпей осындай іс-шараларға қатысып тұрса, осындай іс-шараларға олимпиада ойындарының жеңімпаздары, жаңағы Бейбіт Сыбаев сияқты Қазақстан барысының жеңімпаздары келіп, соларды көріп, сол үлкен спортшыларды көргенде, соның арқасында спортқа қатысып жатады. Сол себептен бұндай іс-шара көп болғаны өте дұрыс деп ойлаймын. Қасымхан Төлендинов 60 талқымдаған қария, бірақ сырт көзге әлі де тың. Әр жыл сайын марафонды қалт жібермейді. Ләжі болса, немерелері мен балаларын да ертіп келгенді жөн санайды. Бір жағынан жастар көрсін, бір жағынан адамның денсаулығына, мынау адамның өмірінің ұзақтығына үлкен жақсы әсер тиеді. Үш шақырымдық мәрені алғашқы болып кескендердің қатарында қала тұрғыны Мирас Жетібаев та бар. Алайда бозбала өз нәтижесіне көңілі толмайды. Нәтижеме риза емеспін, екінші орын болдым. Мен дайындығым білмеймін, бірінші орынға жүгіруге болатын еді. Таразда бұндай спорт болғанына мен қуанам. Айта кетейік, өңірде жылда 1995 жылдан бастап мемлекеттік мерекелер қарсаңында осындай марафон өтіп тұрады. Шараның басты мақсаты бұқаралық спортты дамыту. Бұл шараға 500-де қала тұрғыны қатысты. Сайыс соңында жеңімпаздар үш категория бойынша арнайы сыйлықтармен марапатталды. Ал спорттық сайысқа қатысқан барлық қатысушыларға сертификаттар берілді. Гүлжан Серік, Азат Байтемір, Нұрбол Қыстаубек, 77 News.